Баршаңызға сәлем! Тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, өз ойларыңызды бөлісіңіздер, достарыңызға таратыңыздар. Бүгін біз арест шешуді қалай шешеміз, қалай, кім не қойған, барлығын білетін боламыз, данныйлардың бәрін. Ол үшін бізге Гуглге «аресты должников» деп жазып аламыз. Осы жерге клиенттің ЖСН жазу арқылы «Найти» батырмасын басып, яғни робот деп шықты ма, мотоциклдің суреті шықты, осыны таңдадым, «Подтвердить» дедім. Осы жерде клиенттің бүкіл данныйлары шықты. Міне, бірінші должник деген клиенттің аты жөні, взыскатель деген қандай, мысалы, коллекторство бола ма, банк тарапы бола ма, сол қойған ұйым, сумма деген қарыз суммасы, орган деген сот орындаушының аты жөні, контактные данные дегенде сот орындаушының номері, электронный почтасы болады. Ход производства деген ол жерде қандай, қашан, не қойған туралы барлығын білуге болады. Сіздер егер де осыны қалай шешу керек, қалай, кімге не жіберу керегін білмейтін болсаңыздар, білікті мамандарға жүгініңіздер, достарыңызбен бөлісіңіздер. Сау болыңыздар! Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.